Олы даланың тарихы арғымақтардың тұяғының дүбірімен жазылған. Алан Недое. Бабаларымыздың бізге қалдырған ұлы мұрасы қазақтың байтақ даласы болса, ол еліне қамқор болған сайын даланың айбынды хандары мен сұлтандарының, бірлік пен бәтуаның тірегі болған билері мен абыздарының, елі мен жерінің қорғаны болған батырларының арқасы. Ал оның тарихы күреске толы. Тәуелсіздіктен кейінгі жазылып жатқан қазақтың жаңа тарихында елдік пен ерліктің ұлы шежіресінен орын алатын тұлғалардың бірі Райымбек батыр. Райымбек өзі 33 ірі шайқастарға қатысып 77 рет жараланған адам. 33 ірі шайқастардың ішінде 17 шайқасқа өзі жекпе-жекке шыққан адам. 77 рет жараланған. Қазыңыз ба? Сонда бұл мәселені мен ойдан шығарып тұрғам жоқпын. Бұл мәселені белгілі деректер арқылы мен сөйлеп тұрмын. Мысалы, уақытында Қабай жырау деген болған. Жаңағы Өтеген батырмен араласқандығы мынаның. Соның көйін жаңағы Тіленші батырлармен, Малайсары батырларменен жаңағы батырлармен араласқандығын, сол кезде жас батыр, қас батыр екендігін сол Қабай жырау айтады. Соның көйін мына Албан руының ішінде жарты деген бар. Сол жартының ішінде Сабдалы жырау деген болған. Сабдалы жырау жаңағы жекпе-жектің барлығының арқасын бәрін жілікті шағып дәлелдеп берген. Кезінде Райымбек те батырдың өмірге келген сәтінен бастап, оның кейінгі елін жаудан қорғаудағы ерлікке толы өмірі талай ақынның жырына арқау болған. Арық атамды сұрасаң, өтірік айтпас өр албан дейді. Өр албаннан ер алжан дейді. Аузыңнан туған Дұрманбет, Мәмбеттен туған Сырымбет дейді. Аталар бұл. Сырымбеттен хан келді дейді. Хан келді, бабам өмірге келгенде уысында қан келді дейді. Атам менің қан келді дейді. Суда яққан қан көрді дейді. Қалмақ шауып, бағауып, суда яққан қан көрді дейді, тағы айтады. Аққан қанды тимаққа, алаштың баласын димаққа, Абылайдай хан берді дейді. Атам менің қан келді дейді. Жаратқаным атама жан берді дейді. Жеті бірдей ұл берді дейді. Алғашқы батыр Тілеуке дейді, ең үлкен ұлы Тілеукекен. Одан кейін Ертүке дейді. Одан кейін Мөңкекен, одан кейін Дөңкекен дейді, төртінші баласы. Бесінші ұлы Тұрсынер дейді, Тұрсындай болып туысын ел дейді. Алтыншы баласы Ай басты, жетінші баласы Қой басты дейді. Жеті ұлы біріксе жер қуармай қоймасты дейді. Ертүкеде мен тудым, ер болуға бел болдым дейді. Райымбек батырдың бабасы, атасы да одан кейінгі әкесі де түкі батыр болған адамдар. Бұлай ойлап қарасақ, Райымбектің батыр болмасқа қақысы да жоқ деп есептеймін мен кейде. Райымбек батыр өмір сүрген 18-ші ғасырда қазақ хандығының сыртқы саяси жағдайы өте қиын болатын. Батыстан Еділ қалмақтары мен Жайық қазақтары шапқыншылық жасаса, оңтүстіктен Бұхар мен Хиуа хандықтары үнемі қысым көрсетіп отырды. Қазақтар үшін 18-ші ғасыр өте бір қиын кезең болды. Біз жоңғардың өзі 1635-ші жылы тарих аренаға көтеріліп алған болатын. Тәуке хан осылардан қатты сезіктенген. Бірақ өзі жасы келген, аурушаң, осы сөйте-сөйте барғанда жоңғардың шапқыншылығы да жақындайды. Міне соны 18-ші ғасырдың уақыты Тәукеден айырылатын кезең Тәуке ханнан. 18-ші ғасырдың уақыты осы Тәукеден кейін әрбір жүздің жаңағы хандар өз алдына бел құрғысы келді, өз алдына қам болғысы келді. Кіші жүз өз жағына қарай, орта жүз өз жағына қарай. Мына ұлы жүзде Жолбарыс хан, ол енді 34-ші жылы кейін қайтыс болады енді. Бірақ осындай жағдайларда жаңағы осындай жаңағы жау жағадан алайын деген кезде бөрелікпен дегендей өзіміздің ішіндегі ауызбірліктің болмауы қазақтың басына біртіндеп қасірет алып келе жатты ғой. Райымбек баба өмір сүрген кезең ол қазақ ұлтының не бар болатын, не жоқ болатын сыналар шағы еді. Жапонның белгілі ғалымы Зороның жазуына қарағанда, сол кезде мына Азияны, Орта Азияны жоңғарлар үстемдік құрып тұрған. Оған қарсы ұйғырлар шыға алмаған, оларды талқандап жіберген. Қырғыздар да тиіп қашып бас көтергені болмаса қарсы келе алмаған. Тек қана қазақтар ұзақ жылдар бойы, екі ғасырға жуық жоңғарлармен тіресіп,
бірде жеңіп, бірде жеңіліп дегендей, ұзақ уақыт шайқасқан, ақырында жеңген. Екі ел соғысты дала мемлекетте. Біреуі Қазақ хандығы, біреуі Жоңғар хандығы. Бұлар екеуі де түркіріп тұрған көшпелі мемлекеттер болатын. Екеуі де жауынгер халық болатын. Бұлар бір-бірімен қызалысып, құдандаласып, ары-бері аралас-құралас болып тұрған уақыт өзі. Бірақ енді сол екі халықты бірлестірмеу жағын мына жақ Қытай ойлады. Мына жақта орыстар ойлады. Егер екі халық, екі хандық қосып дала мемлекеттер бірігіп кететін болса, онда бұрынғы Шыңғыс ханның заманын қайтадан әкеледі деп, мына жақтан Қытай қорықты, мына жақтан орыс қорықты, сондықтан бұл екеуін де әйтеуір біртіндеп екеуін де тарихынан құрту керек болды ғой бұлардың ойы. Міне осы аралықта жоңғар да адасты, қазақтар да адасты, сөйтіп біріне бірі бұлар қарсы қалысады. Сол кездегі тарихи жағдайға көз жүгіртсек, жоңғарлар қазақ руларын Алтай мен Тарбағатай өңірлерінен ығыстыра бастаған. Ақтабан Шұбырындыдан кейін бүкіл Жетісу өлкесі, Шу мен Талас аңғары, Сыр бойы, Ташкент пен Түркістан ұзақ жыл басқыншы жаудың қол астында қалды. 18-ші ғасырдың негізгі ауыртпалығы біздің бірлігіміздің жоқтығы, хандардың бірлігінің жоқтығы. Сол жаңағы әр ханның өзінің жаңағы жеке басының мүддесін ойлап кетуіне байланысты өте қиын кезең болды. Атақты Абылай ханның өзі осы екі өлке көршіменен дипломатиялық қарым-қатынастарды үлкен жаңағы дайындықпен ойлап жүргізудің арқасында кезінде қазақ хандығы тағы да биіктерге көтерілді, шекараларын нығайтқан болады. Бірақ басқа бір уақыттарда бұл екі империя өзара келісімге келіп, екі ортада қазақ хандығы, жоңғар мемлекеті осыларға қарсы саясатын жүргізіп отырды. Ол осы екі халықты бір-біріне айдап салу саясатында болғаны тарихтан біздерге белгілі. Бұл шапқыншылық кезіндегі елдің жағдайы өте қиын болады. Өйткені ұлттың тағдыры, халықтың адамдарының тағдыры шешіледі. Жерді не бар болады, не жоқ болады. Ал жерден айырылу деген, ол өмір тіршіліктен айырылу деген. Сондықтан жерді қорғау, ол өмірлік маңызды нәрсе болды. Қазақтардың басы осы кезде бірікті. Абылайдың заманы деп айтамыз ғой, Абылай біріктірді. Үш бидің демеуімен, қолдауымен сол кездегі тарихи жағдайын өсіл бірікпеуге амал да қалдырмады. Иә, қазақ-жоңғар шайқасы қазақ пен жоңғар хандығының қонысқа таласқан қарапайым қақтығыс емес. Бұл нағыз қазақ жерін басқыншы жаудан азат ету соғысы болады. Бұл шайқастардың ерекшелігі басқа біз білетін мына бірінші дүниежүзілік екінші соғыстар, не болмаса басқа да жаһандық соғыстар, олардан айырмашылығы бұл жерде соғыс ұзаққа созылған. Кейде мәмлеге келіп, ымыраға келіп, келіскен жағдайлары болған. Кетіскен жағдайлары болған. Жекпе-жек тұрғысында шайқасып, сонымен де тоқтаған жағдайлары болған. Не болмаса жаппай қырғынға барған. Сондай үлкен шайқастардың қайсысында қай батыр болды? Ана батырда ана батыр болды, мына батыр болған жоқ па деген нәрсенің өзі көп жағдайда дау туғызады. Өткені ол кезде бізде қатталып қағазға түскен ондай деректер жоқ. Бізге жеткен тек қана көнегөз қариялардың ұрпақтарын айтып кеткені, ол ұрпақтардың өзінің кейінгі ұрпақтарына айтып кеткені, одан кейін бізге жеткен нәрсе дастандардағы, жырлардағы, ақындардың, жыраулардың өлеңдеріндегі қалған оқиғалар. Бірақ ол жеткілікті дәлел. Қай батыр, қай кезеңдерде, қандай жағдайда шайқасты? Райымбек батырдың ерлікке толы ғұмырын алғаш зерттеген тұлғалардың еңбектері талай көркем туындылардың жазылуына ықпал еткені анық. Қазақтың белгілі балалар жазушысы Шәкен Күмісбайұлы Райымбек батырдың өмірін зерттеп, зерделеу барысында балаларға арналған Райымбек батыр атты таңғажайып шығармасын дүниеге әкелген. Бұл кісі түкенің баласы ғой. Кейін биеке деген нағашысы келіп, мынау балаға кімге Райымбекке бес қаруын ұсынады. Содан кейін көк ойнақ деген кішкене құлынды. Тегі жақсы асыл тұқымды жылқылардан болу керек, екеуін ұсынып сол
Сол кезден бастап бүгүнкү арман басталат. Шыркын менде атка минсем, ер жетсем, жолго чапсам дегендей. Сондай күндөрдүн биринде жагы ким Райымбек ауыл арасында болуп жаткан тойда жагы акесинин аты менен байгеге чыгат. Сол байгеде жагы Райымбек биринчи келет. Сол келе жатып баягы Тауыста Урансап Райымбек, Райымбек деп өзінің атын атайды. Оған ел қарсы болады, бұл не? Неге бұл бала, не деген тентек бала деген сөздер айтады. Бірақ түптің түбінде жағы қарық қабай деген болу керек болсам, сол кісі айтады, ай, бұла бала, болайын деп тұрған бала кел. Егер ана мұна деп айтатын болсам, дар, Абылай ханның өзі кезінде Абылай, Абылай деп өзінің атын атап шапқан. Сондықтан да бұл баланы қинамай, ренжітпей деп үлкен бабалары Әлмерек батасын береді. Әлмерек бабамыздың Қангелдіге, Райымбекке, сол кездегенде өз осының маңында жүрген біраз батырлар бар ғой өзі. 20 қатарда батыр болу керек өзі. Ұзынырғас. Соның біразына сол Әлмерек бата берген. Сол Әлмеректен баталған балалардың, сол кезде жастардың тарихта қалмағаны жоқ. Бәрі тарихта қалды. Ал сондағы дүние, Әлмерек бабамыз сонда өзінің бойындағы жаңағы тылсым күшті соларға бөліп берген болуы мүмкін. Өзінің бойындағы сол тылсым күштің мұрагерлігін соларға қалдырған болуы мүмкін. Осы тұрғыда Ұлттық ғылым академиясының академигі, философия ғылымдарының докторы Ғарифолла есім Райымбек бабамыздың әулиелігі жайлы. Адам өмірге әулие болып енеді. Қазақша айтсақ, әулие болып туады. Әулиелік әрине жаратушының қасиетінен болатын құбылыс. Физика тілімен айтсақ, ол күннен жер бетіне келетін сәуленің ерекше спектрлік көрінісі. Күннен жер бетіне келген жарықты спектрден өткізсек, оның түрлі түсті екенін көреміз. Абайдың безендірген жер жүзін тәңірім шебер дейтіні сондықтан. Осы тәңірдің шеберлігі жұғатын жандар болады. Олар суретшілер, ақындар, композиторлар, ғалымдар, хәкімдер. Солардың ішінде күннен келген жарық қуатын, оның ішкі иірімдерін, сансыз түстерін ерекше терең қабылдай алатындар болады. Оларды жұрт әулие дейді. Райымбек бабамыз сондай әулие адам деген еді. Қазақ тарихындағы батырлардың, баһадурлардың, билердің, қандардың бізге жеткен өмір баянында оның батырлығы, даналығы, ақылгөйлігі соның бәрімен бірге әулиелік қатар жүреді. Әулиелік қатар жүретіндігі бұл жерде жәңіректегі батыр болу үшін, елдің алдында шығу үшін сол тұлғалардың өз ортасында өздерінен биік әлде бір қасиетінің болғандығы. Мысалға 17-ші ғасырға келетін болса, 17-ші ғасырда жоңғар шапқыншылығы кезінде қазақтың ең көп батырларын шыққан кез сол кез. Ол кезде тек бүгінгі санмен сана болатын батырлар ғана емес, бүткіл жауынгердің барлығы батыр болған. Бірақ солардың ішінен бізге қадау-қадау болып жеткен батырлар неге қадау-қадау болып жетті? Олардың бүгінге дейін өшпей жеткендігі, олардың бойында жәңіректегі батырлығынан, айлалылығынан, ел басқарғандығынан тыс жеке қасиеттер болған. Мысалға найзасын жерге шаншып, су шығару болмаса, ауа райына әсер ету, қаптап келе жатқан жауға әсер ету, сондай тылсым күштер болған. Бұл өткен тарихтағы батырлардың барлығының бойында бар дүние, мен оның бәріне сенем. Жалпы Райымбекті батыр әулие санайды. Әулиелігінде бұл қарасу қағайырлып жол берген әулие дейді, батыр дейді. Ол да тегінен тегін емес. Қарасу өзінен өзі қағайырмайды, өзінен өзі жол бермейді. Ол қарасуды бұзып өту керек, кешіп өту керек. Не болмаса, осы тоқтауы керек шынымен. Ол бір құдіретпен болатын нәрсе. Ол әулие адамдар басқа жанға келген бір дұға оқып,
суды терсе ағызыпты, тоқтатты деген сияқты әртүрлі әмсенелер бар. Олардың енді қайсысы көңілге қонады, қайсысы үшін ол бөлек әңгіме. Бірақ сондай нәрсе болды дейді. Қарасу қайырып жол берді дейді. Райымбекке тән қасиеттің бірі осы. Ғарифолла есім өз зерттеулерінде батырлық пен ерліктің табиғи әрі тарихи болмысына ерекше көзқараспен баға береді. Ерліктің табиғаты тылсым. Нағыз ерлер ер атанам деп ерлік жасамайды. Ерлік адамның өз болмысынан шықпақ. Ал бүкіл болмысы, ғұмыры ерлікке толы жандар болады. Міне сондай адам Райымбек бабамыз деген екен. Жауымен жекпе-жекке шықса жеңбей қоймайтын батыр болған. Оған бір мысалы Сабдалы жыраудың мына көк-көктідегі шайқаста көк-көк жазыр деген бар, осы Алматы облысындағы. Сол жердегі шайқаста Райымбек 18 рет жекпе-жекке шығады. 18-інде де жеңеді. Бұл тегін жайын нәрсе емес. Осы Албан жерінде осы аймақтан, осы Алматы төңірегінен бастап, анау Торайғырдың тауынан дейін, одан кейін қазір Сүмбе деп аталады, Райымбек ауданының Сүмбе деген Қызыл Шекара деген жер бар. Тура осы аймаққа дейін қаралықта Қызылада қырғының арасында болған нағыз қас батырдың өзі. Соның арасындағы соғыстардың барлығын тек қана Райымбектің батырлығыменен, өнегесіменен, ерлігімен байланыстыру керек. Я, дала тарихында Бөгенбай, Қабанбай, Райымбек сынды батырлардың ерлігі ізгілікке толы. Қазақтың батырлары серттерінде тұрып, қол жинап, жауға шабар тегеурінді күштің шоқтығына, жауын жайратар айбарын айналды. Көк-көкті жазығында қос төбе бар. Сол екі төбенің жанында қазір тас тұр. Мысалы, сол тасты қойған кезде 3 жылдыққа бара жатқанда осы Алматыдан біраз зиялы қауым барды, ғалымдар барды. Сонда әлгі тасты көрген кезде адамдар тебіренді. Айналайын, қасиетіңнен айналайын, батыр бабаның өкшесіне тиген ізі қалған жер ғой деп тәу етті сиында. Я, сонау маңғаш шыңдардың баурайында, Алматының төменгі жағындағы үлкен жолдың бойында бір-біріне иін тірескен автокөліктердің қозғалысына да, олардың азан-қазан шуын елең қылмастан бір ғажайып қимарат мен мұндалап асқақтап тұр. Бұл қаншама жойқын шайқастарға қатысып, жоңғарлардан елі мен жерін азат еткен айбынды Райымбек батырдың кесенесі. Өзі жерленген жерді жанай өтетін күре жолда бүгінде батырдың атында Райымбек даңғылы деп аталады. Батырға мәңгілік мекен болар жердің сонау Қытай мен Қазақтың шекарасында аспан мен астасқан хан тәңірінің баурайынан емес, Алматыны кесіп өтетін күре жолдың бойынан бұйыруының өзіне тылсым сырға толы жағдай себеп болған. Бұл енді аңыз. Соның кейін біз көп дүниені адамдар өз ақылымыз жетпеген кезде жетпейтінінен мистикаға айландырамыз, аңызға айналдырамыз. Бұл жерде ең үлкен Райымбектің өзінің бойындағы қасиет. Ол әйтпесе өзіңіз ойлаңыз, анау хан тәңірдің бойынан Алматыға дейін түйе мысалы кезген жерге шөгуі мүмкін ғой. Болмаса тіпті басқа жаққа кетіп қалуы мүмкін. Бұл Алматының іргесіне көп шөгуі, ал сол Алматының бүткіл қазақтың кезінде астанасы болуы, бүгінгі қазақтың қаймағының бұзылмаған бір үлкен ордасына айналатындығын батырдың рухы сезген болуы керек. Осы жердің өзінің де оқиғалары бар. Мәселен, мынау жол қазір былайынан тұр. Ал бұл жол тура өтуіне болар дана жақтан. Бұрынғы Ташкент көшесі. Сонда осы жолды мына нелерді сырып тастап зираттарды жол салатын кезде өшірген кезде трактор қайта-қайта сына берген. Бұзыла берген. Ақырында трактордың өзі үрей пайда болған. Трактор тастап қашқан. Сон осындай жағдай мына құрылыс жүрмей қалды. Жоғары басшылыққа жетеді. Анықтап келсе сонда бұл жерде Райымбек батыр жатқан. Сол кездегі Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы
Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев, республика басшысы. Соғыс айтты, бұл жерде қазақтың, албанның алыбы жатыр, батыры жатыр. Ол жерге тиіспеңдер, айналып өтсін, қосымша қаражат бөлейік бюджеттен, артық шығын кетсе де, ана жер бұзылмасын деген. Сөйтіп сақталған сол кезде мен арт жағымда тұрған ескерткіш тастар қойылды. Бүгінде бұл жерді адамдардың қастерлеп, кие тұтып келу себебі де Райымбек батырдың тұлғасымен тығыз байланысты. Оның болашақты болжай білуі, жекпе-жекке суырылып шығып, өз өмірін бәске тіккен тәуекелшілдігі, қол бастап, өз атын шақырып ұран тастап, атой салып, жау үрейін ұшырған қаһары, қайтпас қайсарлығы оны даңққа бөледі. Кезінде батыр бабамыздың қабылдаған батыл шешімдері сол кездегі біздің шығыстағы шекарамыздың айқындалуына ықпал еткен еді. Қазіргі Қазақстанның шекарасы Райымбек ауданымен өтетін осы мойындағы. Сол Райымбек бабаның тас үйдірген жерлері. Сол жерлерге мынау жау кейін тағы да келіп, мына жер біздікі демесін, осы жерге тас үйейік. Мына жердің өзінің тасын үйсе ол басқаша нетеді. Біз оны Түзгөлден алдырайық деп беріш кетін жақтым. Түзгөл деген жерде нөгіз арба менен тасытып, бірнеше жерге тас үйдірген екен. 20 шақырымдай дейді, сол мына Қытай Халық Республикасында тұратын өзіміздің қандастар ағайындар айтады, сол маңға дейін бірнеше жерге тас үйдірген. Сол тастар жатыр дейді, маған суреттерінде жіберді. Сонда кейін Қытай мен Ресей шекараны бөлгенде сол бойынша бөлінген. Ал егер ол тастар қойылмаса, Құдай біледі, Қытайлар қай жерге дейін сол кезде орыстармен келісіп, қазақтың бір жерін алып кетер ме еді. Демек Райымбек бабаның әр нәрсесінде, аңызының өзінде бір ақиқат жатыр. Міне, бабаларымыздың ұлы мұрасы, қазақтың байтақ даласы бүгін біздің еншімізде. Ал олардың құрметіне тұрғызылған ғажайып ескерткіштер батыр бабаларымыздың даңқын асқақтата, ұлы даланың иесі кімдер екенін басқаларға түсіндіріп тұрғандай көрінеді. Ұлтымыздың тарихын зерделеген сайын біз қазақ даласының өзіндік айрықша құдірет болмысы бар екеніне көзімізді жеткізе түсеміз. Сондықтан болар, кейінгі жылдары біздің елімізде қазақтың киелі жерлерінің географиясын жасау мақсатында арнайы экспедиция ұйымдастырылды. Бүгін біз экспедиция Алматы облысы мен Алматыны аралап, киелі жерлерді түсіріп келіп отырмыз. Көлшайға бардық, Қайындыға бардық, Шарынға бардық. Жүздеп топырлап туристер қазір келіп жатыр. Автобуспен де, джиптермен де, жеңіл машинамен. Сондықтан ана Жәркент мешітіне де бардық. Бәл жерде Алматының үлкен объектілерін түсіріп жатырмыз. Сондықтан туризм басталды деп есептеймін. Алдағы жылдарда есепке алынатын киелі жерлер бүгінгі ұрпақтың өзінің елі мен жерінің тарихына тереңдеп үңіліп қана қоймай, оның ғажайып сырларын ұғынуына мүмкіндік берері сөзсіз.